Армысыздар, қадірлі көрермендер, бүгін біз қоғамда алаңдаушылық тудырып отырған Қытаймен арадағы визасыз туристік келісім жайлы әңгіме өрбітетін боламыз. Бүгін біздің студиямызда белгілі қоғам қайраткері, жалпыұлттық социал-демократиялық партиясының саяси бюросының мүшесі Рақым Айыпұлы. Қош келдіңіз, Рақа. Саламатсыңдар. Рақа, жалпы Қытаймен кез келген мәселелерде қандай да бір мемлекет сақтықпенен қадамдар жасайды. Сіз Қытайдың, қазақтың саяси әлеуметтік ахуалын жақсы білесіз. Жалпы осы әңгіме төңірегінде сіз қандай ойдасыз? Бірінші, бізде туризмді дамыту үшін туризмге қажетті инфрақұрылымды жасақтап алу керек. Мысалы, сондай адам келе қойды дейді. Сіздің қандай қонағыңызға жатуы мүмкін? Сондай қонақ үй бар ма бізде соларды қабылдай қоятындай? Сондай мүмкіндіктер бар ма? Бірінші кезекте. Ол енді ол шетелдік турист. Сіздің шекараңыз өткеннен кейін оның амандығына жауап бересіз. Оның денсаулығын қадағалайсыз. Мысалы. Жүріс тұрысын қадағалайсыз әртүрлі жағдайда. Мынандай жағдайда 2 миллион тіпті 5 миллионға дейін әнеугүні ауыз толтырып айтып жатыр. Сондай қабылдайтын бізде мүмкіндік бар ма өзі? Бізден алдымен осыны жасақтай алдық па? Бірінші осыған қарау керек. Мысалы, біз Колчаға барғымыз келейік мысалы. Дұрыс жол бар ма соған қауіпсіз баратындай? Жоқ. Әрине, Бурабайға, шағын кейбір жерлер бар шығар. Бірақ біздің, мысалы, Баянауылға, Марқакөлге, мысалы, сондай кешен бар ма өз қабылдай алатындай қонақтарды? Бұл мәселе бізде мүлдем шешілмеген. Алғаш осы визасыз келісім жайлы индустрия және жаңа технология министрлігі ақпарат таратты. Кейіннен сыртқы істер министрлігі бұдан бейхабар екендіктерін жариялады. Жалпы бұл бір таңданыс тудырмай ма сіз үшін? Енді бізде мынау құзыретті мекемелер өзі бір жартылай жабық мекемелер олар. Бір-біріменен бас қосып, де осындай біз жоба бар еді. Мысалы, сіздердің арқылы Қытай ұсынсақ. Осының, мысалы, қанды бізді қауіпсіздік комитеті бар, мысалы, көші-қон полициясы бар. Бұл енді бір ғана жаңа технология министрлігіне қарасты емес қой онда. Олар ғана шешетін мәселе емес. Бұл қыруар мәселе. Мысалы, қанды, бұған денсаулықтың қатысы бар, мысалы, қанды. Жаңағы қауіпсіздік саласының қатысы бар, күштердің, сыртқы істердің, бұлардың бәрі отырып бір немеде талқылайтын. Ең алдымен бұны қоғам талқысын ұсыну керек еді. Бір жобаны беру үшін. Біз осындай бір жобаларды талқылап жатырмыз. Біз осыдан ұлттарымыз, тұлғаларымыз қай сөз? Мысалы, бізде не кемшін түсіп жатыр деген мәселені бір жүйелі отырып талқылау керек еді. Ал біреу бір жобаны ұсынады, екіншісі мүлдем хабарсыз. Тіпті ол туралы ойланбаған да. Біздегі оның әкімшілік құрылымдарының жүйесіздігі осыдан туындайды. Әркім өз арбасын өз айдайды. Жалпы Қытай экспансиясы біздің қоғамда аз айтылған жоқ. Ол қауіп бар, бола да береді. Біз жылда Қытай үлесінің газ бен мұнайда артылып жатқандығын жарыса жазамыз, айтамыз. Бірақ та солардың ықпалына қалмау үшін бір қандай да бір шаруалар атқара жатырмыз ба? Бұл былай, мен енді мемлекет органдарды істемеймін, және олардың ішкі жағдайынан толық хабарым жоқ. Бірақ енді бір нәрсені білуге болады. Қытай жөнінде жүйелі зерттеу бізде жоқ. Мысалы, Американың өзінде, мысалы, мына орталық парламент басқармасында 3000-дай Қытайдан жұмыс істейді. Бір ғана. Ол енді арна бар, ал енді оның сыртында ғылыми институттар бар, мысалы. Олар Қытаймен әрбір нәрсені сарапқа салады, бақылап отырады. Мысалы, жаңағындай бір жобаны айтайықшы, мысалы, визасыз қарым қатынас. Олардың алдында олардың ғылыми институттары оны әбден сараптайды. Егер сөйт жоқ. Америкаға қанша Қытай келу мүмкін, қанша пайда табады Америка, мысалы қанда. Немесе, қандай қауіп қатер болуы мүмкін. Ал бізде оны сараптап жатқан мекеме әй жоқ. Енді болса ондай ғылыми мекемені біз білер едік қой енді. Немесе сол Қытайдан шыққандар бар екенін білеміз.
Олар қай сұрады? Тарихтан, археология, мәдениет жақтары, мысал енді. Ал енді жүйелі экономика жақтан, мынау стратегиялық саясат жақтан зерттеп жатқан кім бар? Біреуді айтып бере аласыз ба? Мен есіңізге түсіріп көріңізші. Мынау үлкен ғалым бар. Меніңше түсіре алмайсыз ау деп ойлаймын. Демек бізде үлкен-үлкен жобаларды қаржыландырамыз. Ақша бар, құдайға шүкір еді. Бірақ осы сияқты бір институтты қаржыландыруға біз қаржы таппаймыз, немесе құлықсызбыз. Бір нәрсені құрып айбаламыз алғаннан гөрі зерттеу керек. Бірінші кезекте. Мысалы, Қытайда да осы тал орта жерін зерттейтін мыңдаған ғалымдар жұмыс істейді. Сараптап отырады, біздің әрбір баспасөзіміздің қалт жібермей. Қытайдан туристерді алып келу бір қатты қазір қоғамда талқыланып жатыр. Бірақ та біз осы тұста ең көп қазақ шоғырланған сол көрші жердегі бауырластарымыздың тағдыры сырт қалып қалған сияқты. Осы мәселе келгенде неге үкімет бір табандылық көрсетпейді? Осы маңыздырақ емес пе? Енді үкіметтің табандылығы дегенде үкіметтің саясаты өзі соңғы бір 6-7 жылдың көлемінде кері кетті көші-қон саласында. Бізге қашанда бір ұлттық мемлекетке айналымызға кедергілер әйтеуке көлдіріңдеп тұрады. Былайша айтқанда біздің тәуелсіздігімізге бір қазақ халқына қарсы жерленбеген бір соғыс жүріп жатқан сияқты елестетіп береді маған. Тіпті қазақтың көп болуы да біреулер ұнамайды. Мысалы ол 67% деп санақтан қорытындысақ, оны 65%-ке түсіреміз, оны 63%-ке түсіреміз. Әйтеуір қазақты азғып көрсету көбейгенін көргісі келмейтін бір күштер бар. 92-ші жылы Терешенко қол қойған қаулы бар болатын, 791-ші қаулы дейді. Онда шетелде қазақ диаспорасы Қазақстан Республикасында болған кездегі әлеуметтік экономикалық жеңілдіктермен қамтамасыз ететіні айтылған. Олар енді еркін жүреді, визасын ұзартады. Ал осының күшін жойдық. Одан осы жерде мынау көші-қон полициялары виза беретін, олар келіп шығып қайтадан кіруге жағдайларын жеткізген. Онда күшін жойдық. Сөйте-сөйте оның тынысын тарылта бердік қой енді. Ең соңында екі ай ғана тұрасың дейтін болдық. Екі айда жұмысың бітпесе кетті. Қытай десе, ең бірінші үрей туындайды. Олардың халқының көптігі, экономикасының қуаттылығы бізді алаңдатады. Сіз ол жерде өмір сүрдіңіз, жалпы ұлттық қауіпсіздігіміз үшін біз олардан не үйренуіміз керек, қорғану үшін? Қытайлар, таза қытайлар 94% елесе де, Қытай тілін жаңағы ұлттық аймақтарға жаппай жаппастыруға. Жаңа ұлттарды әсімілестіруға ұшыратуға мүмкіндігін көптеп жасап жатыр. Енді әрине біз ешкімнің жерінде отырған жоқпыз қазақтар. Бізге басқа ұлттар, басқа бір елдің диаспоралары келді тарихи себептермен. Мен олар кінәлауға болмайды, тұрсын біздің елімізде. Бірақ олар неге себепті біздің қазақ тілін сыйламау керек, қазақ тілін үйренбеу керек, қазақ тілін қолданбау керек мысалы. Демек біз қытайлардан өзімізді сыйлатуды үйренуіміз керек. Ең алдымен қазақтар өзімізді өзің сыйла. Біз өзіміз ұлттық тілде сөйлейік бәріміз. Оның кейін басқа ұлттардан да солай талап етейік. Мынау мемлекет тіл, енді осы мемлекет тұрсаңдар сыйлаңдар біздің тілімізді. Егер тағдырын осы мемлекетпен байланыстырсаң, иә? Тіпті Ресей өздерінің еңбек мигранттарына да жаңа қойып жатқан жоқ па, сол орыс тілін білмесең еңбек етпейсің деп. Енді біз бұл талапты қою артық емес шығар. Рақа, рахмет, уақыт бөліп біздің сұрақтарымызға жауап бергеніңізге. Жақсылықта жүздесейік. Рахмет.